әділ сот мемлекеттің тірегі сондықтан сот белгі қашанда абыройлы әрі мінсіз болуға тиіс президент қазақстан судияларының тоғызыншы сезінде осылай деді сондай ақ бұл басымдықтарға қол жеткізу үшін атқарылуы тиіс жұмыстарға тоқталды келер жылы шілде айынан бастап сот шешіміне кассациялық тәртіппен шағымдану мүмкіндігі пайда болады одан бөлек саланың цифрлану деңгейін жетілдіре түсу маңызды бұл соттың ашықтығы мен судьялардың жауапкершілігін арттыра түседі ал сот кезінде пайдаланылатын деректер қатысушылардың барлығына қол жетімді болады судьялар адалдықтың дербестіктің және әділдіктің жарқын үлгісі болуы керек сондықтан судьялардың этикалық нормаларды сақтауы ерекше маңызды жаңа өзгерістерге сай енді сот ісін қарау кезіндегі барлық өрескел қателікті қазылар қауымы тексереді бұл соттардың тәртіптік жауапкершілігін күшейтуге бағытталған жаңа тәсіл